Ақпараттарымыз жалғастырамыз. Бұған дейін сиырды құлтемірмен сауыпта басқа батабысқа кенелген оңтүстік шаруалары енді қой бағудың жаңа тәсіліне көшті. Отырар ауданының шопандары уақ малды үйде жатып суғарады. Отарды дронмен қайырып, сканермен санайды. Бұл жаңа жобалар өңір шаруаларына қой шаруашылығындағы модельді ферматты семинар кеңесте таныстырылды. Өркениет жетістігін ең бірінші Отырар ауданы Қарақоңыр ауылдық округінде орналасқан Сыздықбеков шаруа қожалығы сезініп отыр. Қожалық оңтүстік-батыс мал және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының базасына айналған. Ақылды ферма жобасы бойынша қойшауылда барлық жағдай жасалған. Мал суғару жұмысы автоматтандырылған. Шопандар отардан адасса дрон ұшырып түлігін тез табады. Ал санақ кезінде пайдаланатын арнайы сканер сырғаланған 500 қойды бір мезетте санап береді. Электронды жүйе жоғалған мал нақты анықтап береді. Тіпті төрт түліктің қоңы мен жасына дейін анықтайды екен. Одан бөлек қойшыларға да барлық жағдай жасалған. Күн сәулесін болатын, энергияны алатын батареяларды қойды. Жел мельницасын қойып қойды. 40 гектар жерді қоршалап, соны жаңағы мәдени жайылым дейді, орысша культурный пастбище дейміз, оны суғару жүйесін қойып отыр. Соны эксперименттік базада істемекші, содан бірге енді қоғамды мына малдың бәрін реттейтін, ауыл шаруашылығын реттейтін ғылымы ғой. Ғылыммен сол бірігіп істейік деген ниетіп келіп, соны бастап атқан ретін бар, сол шарамен жүрміз. Қожалықтың материалдық базасы да ғалымдардың жұмыс істеуіне толық мүмкіндік береді. Мұнда 400 бас түйе, 350 бас жылқы, 7000-ға жуық уақ мал бар. 500 гектар жайылым жер мен 650 шаршы метр жылы қора 750 қойға арналған. Десек те мал шаруашылығында өзекті мәселелер де бар. Ол жыл сайын құнары кетіп сапасы төмендеп бара жатқан жайылым алқабы. Өткен ғасырда ғана 100 қойдан 150 бас қозы алатын шаруалардың қазіргі көрсеткіші 85-90%-дан аспайды. Шаруалардың айтуынша мал басын көбейтуге жайылым жер жетіспейді екен. Жер тарылып жатыр. Мына қойдың да мысалға қозы аламыз ғой енді. Келесі жылы мен 5 қора салуым керек. 5 қора. Мына енді бұмен қабаттас жүрмесе болмайды, алдын ала күтіп. Мына туат көбейет, оған қора керек, су керек, скважина жай керек. Мысалы биыл 2 қора салып қойдық. Келесі жылы менің өнім 5 қораға көбею керек. Сол 5 қора салып дайындалып, суын қазып, қорасын салып, үйін салып дайындалып, инвестиция салуым керек. Бұл бәрі алдын ала сол есептеп отырса қиын нәрсе. Жайылым керек, айтқан өзіңнің сұрағың дұрыс қойдың. Екінші, оған малға жайылымнан кейін қора керек, қойшыларға жағдай жақсы керек, жақсылап істеу керек. Еліміз бойынша 180 миллион гектар жайылым бар, оның 7,4 миллион гектары шабындық. Ғалымдар шопандарды ауыспалы жайылымға үйрету керектігін айтады. Осы мақсатта жайылым жер қоршалып, түрлі табиғи шөп өсіретін заманауи жайлау жобасы қолға алынуда. Өткен жылы оңтүстік-батыс мал және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институты Бәйдібек ауданындағы жайылымдарды мақсатты пайдалануды реттеген. Биыл Отырар ауданында қызу жұмыс жүріп жатыр. Ғалымдардың жобасы негізінде 40 гектар жер қоршалып, онда түрлі табиғи шөптер егіледі. Төрт түлік азықтан қиналғанда сол жерге кіргізіледі. Тіпті қойшылардың шұғыл шаруасы шыққанда төрт түлікті қоршалған жайлауға қалдырып кете береді. Осындай бір қораға 18 миллион теңгенің ауыл шаруашылық құрал жабдықтары берілуде. Институттың бюджетіне берілген ақшалар осыны болашақ бұл біздің ғылыми зерттеу институттарында базалық шаруашылық болады. Сол базалықтарды өзіміз бірінші ғылыми түрде осындай бір қамтамасыз етіп қойып отыр. Өйткені бұл шаруашылықтағы қойлардың қаракөл қойы да бар. Бұл шаруашылықта қазақтың қылшық жүнді қойлары бар. Және ордабасының қойында жаңадан бастап қайтадан жандандырып отқанымыз бар. Және түйе де бар, и жаншылық та бар. Сол бәрін біз ғылыми түрде барлықты қамтамасыз етіп отырамыз. Институттың жабдықтары осы қожалықта қалады. Шаруалар мамандарға тек базаны ұсынып, зерттеу жұмыстарын жүргізуге жағдай жасайды. Осы семинарда жаңа жылжымалы жедел қой ұрықтандыру бекетте таныстырылды. Бұл нысан қашырым кезінде жұмыс істейтін мамандарға өте ыңғайлы. Жылжымалы бекетті жылына бір мезгіл ғана емес, жыл 12 ай коммерциялық мақсатта да пайдалануға болады, дейді мамандар. Отырар ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар.